Утро доброго, солнца ясного, дня чудесного, дня прекрасного. С добрым утром, страна, с добрым утром, уважаемые наши телезрители. С вами утренняя программа «Арайлы таң» на телеканале ТДК-42. И мы начинаем. Ағымытпен атыратын Ақтаңды Арайлы таң бағдарламасы басталды. Ағарып атқан Ақтаңды Арайлы таң бағдарламасын қосқан көрермен, ассалаумы ғалекім, сіздермен бірге Арайлы таң бағдарламасы жұмысын бастайтын болады. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Сіздерге дайындаған жақсы ақпар, қызықты материалдарымыз дайын. Олай болатынса, әріптесімізбен біз бүгінгі бағдарламамызды бастайтын боламыз. Ана тілім, жүрегісің анамның, жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін сенсіз мынау керегіне ғаламның. Я 22 қыркүйек сізбен біз білетіндей тіл мерекесі екені белгілі. Олай болатынса, тіліміздің тұғыры биік болсын деген тілекпен келесі бейнесікті бірге тамашаласақ. 22 қыркүйек тілдер мерекесі. Тіл ұлттық құжатымыз, тіл кісілік келбетіміз, тәуелсіздікті айрандай ұйытып отырған мемлекеттік тіл. Саяси тұрақтылықтың да негізгі кілті тілде жатыр. Елбасының бір ғана қазақ, қазақпен қазақша сөйлесін деген төрт ауыз сөзден тұратын қағидасын орындасақ, мемлекеттік тілдің мәртебесі артады. Еліміздің де көсегесі көгереді. Елбасы жолдауында да ана тіліміз мәңгілік елімізбен бірге мәңгілік тіл болады. Қазақ тілін даудың тақырыбы емес, ұлттың ұйытқысы ете білгеніміз жөн. Ахмет Байтұрсыновтың туған күніне орайластырып, Қазақстан Республикасының мәдениет министрлігі сол 5 қыркүйекті Қазақстан халқы тілдері күні мерекесі қылып бекітті. Осы күнді арнайы тіл мерекесі деп барша Қазақстан бойынша атап өтеді. Бірақ тіл мерекесі бір күнмен шектелмейді. Осы қыркүйек айында осы тіл айлығы есебінде жыл сайын дәстүрлі түрде шаралар өткізіп тұрамыз. Биыл енді өздеріңізге белгілі карантин жағдайы болғандықтан көп шаралар онлайн түрде өтті. Біздер жыл сайын Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасымен бірлесе отырып үлкен тіл фестивалі өткізетін едік. Биыл тіл фестивалін осы 22 қыркүйек күні ертеңгіге жоспарлап отырмыз. Бұл шара арқылы осы облыс көлемінде атқарылған тілге қатысты шаралардың барлығының жиынтығы іспетті және сол тіл мерекесіне орай тіл жанашырларын марапаттауға арналады. Қазақ тілі әлемдегі 6000-ға жуық тілдің ішінде қолдану өрісі жағынан 70-ші, ал тілдің байлығы жағынан алғашқы 10-қа кіреді. Күзгі ауа райы сіздің денсаулығыңызға әртүрлі әсер етуі мүмкін. Неге десеңіз, осы уақытта адамның денсаулығына ерекше әсерін тигізетін әртүрлі аурулардың пайда болатын уақыт екені белгілі. Олай болатын болса, бізді тамашалап отырған қымбатты көрерменге өз ағзасындағы дәрумендерді көтеруге бір ерекше септігімізді тигізсек пе дейміз. Олай болатын болса, Динара, біз бүгін бізді тамашалап отырған көрерменге қандай дәрумен ұсынамыз? Ернур, давай предложим нашим уважаемым телезрителям цитрусовые и витамин С, потому что в витамине С содержится очень большое количество антиоксидантов, и для организма в целом он влияет очень положительно. И также лимон, хотя многие цитрусовые имеют аллергичные реакции, я хочу исключить в этом плане лимон, потому что практически можно добавлять его и на чай, и на варенье, и для разных сиропов. Давайте же посмотрим в нашем следующем сюжете про лимон и воздействие витамина С на организм. Керемет таңда, олай болатын болса, бізді тамашалап отырған қымбатты көрермен, жақсы ақпарға қанық болыңыз, экранға жақынырақ жайғасыңыз. Лимоны богаты витамином С, клетчаткой и различными полезными растительными соединениями, которые важны для здоровья сердца, контроля веса и нормального пищеварения. Они обладают отличным приятным вкусом и запахом. Что делает их прекрасным дополнением к еде и напиткам. В мякоти лимона содержится лимонная кислота, а его кожура богата эфирными маслами, пектиновыми соединениями, пищевыми волокнами. Лимон чрезвычайно богат витаминами С. Среди них фолиевая и аскорбиновая кислота, витамин D, тиамин, ретинол, рибофлавин, витамин ПП. Медиками доказано, что в лимонах содержится достаточное количество витамина С для того, чтобы благотворно повлиять на иммунную систему, которая будет защищать организм от вредоносных бактерий, инфекций и вирусов. В ходе исследований было доказано, что некоторые растительные химические вещества, содержащиеся в лимонах, снижают риск рака. Помимо этого, лимон
лимоны в свежем виде противопоказаны при гастрите, панкреатите и язве желудка. Также нельзя есть лимон детям до 3 лет, беременным и кормящим женщинам. Что же подготовили звезды для нас и каким будет у нас грядущий день, мы можем узнать это в нашей следующей рубрике «Астрологический прогноз». Жылдызыңыз оңынан тусын деген тілекпен сіздерге келесі жылды жорамал айдарын сынатын боламыз. Бүгінгі күніңіз қалай өрбейді екен, соны біле отырайық, экранға жақынырақ жайғасыңыз. Тоқты. Тоқтылар өмір театр сөзінің түпкі мағынасын түсінбек. Өйткені өзі қойылымда басты рөлді сомдамақ. Құдды сахнада жүргендей жарық көзге шағылысып, айналадағы адамдар өзін бағаламайтын көрсететіндей трагедиялық рөлді алып шығасыз. Трагедия комедияға айналып кетпесін десеңіз, өзіңізді тым аяғанды қойыңыз. Торпақ. Жұлдыздар торпақтардың бүгінгі күні тыныш, бірқалыпты өтеді деп сендіреді. Үй жинап, заттарды жинастырып, сонымен қоса ойыңызды да жинақтап алыңыз. Соңғы әрекеттеріңізге қорытынды жасап, келешекке жоспар құрыңыз. Жақындарыңызбен ұрсысып қалмас үшін олардан алшақ жүріңіз. Егіздер. Егіздер бүгін шеттен әуес қойланып, өзгенің құпиясын білгісі келеді. Әдетте ондайға нем құрайлы қарасаңыз, біраз күшіңізді сол құпияларды білуге сарп етесіз. Біреудің жасырғанын білемін деп, өз сырыңызды жайып салуыңыз ықтимал. Оның алдын алам десеңіз жұлдыздар өсекке ермей, тіліңізді тартып жүруге кеңес береді. Шаян. Бүгінгі күн шаяндардан қаржылық сұрақтарды реттеуді талап етеді. Ол міндетті түрде бір мәселе туындайды деген сөз емес. Шайғана бәрін бақылауда ұстау қажет деген сөз. Бар бюджетіңізді саралап, жақсы күндерде бизнес жоспар жасағаныңыз абзал. Осы кеңесті орындасаңыз, еш өкінбейсіз. Арыстан. Арыстандардың жұмысқа деген құлшынысы кімді болса да таң қалдырмақ. Сіз кез келген мәселені түпкі тамырына дейін зерттеп, қажет шешімді дұрыс таба білесіз. Ғылыми ізденіс, оқу, мұқияттылық пен шыдамдылықты талап ететін жұмыстарды жоғары деңгейде орындап шығасыз. Ал көңіл күйіңіз онша емес. Себепсіз ашушаң болсаңыз. Бикеш. Жұлдыздар бикештерге айналадағы адамдардың көзіне көп түспеуге кеңес береді. Ертеңгі күн өзіңізді жақсы жағынан көрсете алатын күн емес. Одан да шыдамдылық танытып, күткен жөн. Өзіңіздің ойластырып жүрген жобаңызды барынша пісіріп, қажет материалдарын дайындап жетістікке бір қадам жақындай түсіңіз. Таразы. Таразылар өте сирек кездесетін дежавю құбылысымен таныспақ. Ішкі дүниеңіз қиял мен естеліктер, арман, қазіргі таңмен арпалысып, шекараларды жояды. Өткен өміріңіздегі адамдарға ұқсайтын адамдарды кезіктіресіз. Мүлдем таныс емес жерлерден таныс кескінді көруіңіз мүмкін. Оның барлығы сізге қатты әсер қалдырады. Сары шаян. Сары шаяндарға жұмыс бабына ілесу өте қиын болады. Жиналып қалған жұмысқа бар ынта жігермен кірісу қажет болады. Сіз қанша тырыссаңыз да айналадағы адамдар жинақтауға мүмкіндік бермейді. Бар жоспарыңызды орындағыңыз келсе, онда ұшудан аулақ болыңыз. Тыныш бір жерді тауып алып, бар жұмысыңызды реттеп алыңыз. Сізге керегі де сол. Мергендер шынайы тілдесуге ұмтылады. Әдетте үстірттің әңгімелер сіздің шыныңызға тиіп, ренішке әкеп соғады. Егер де бір адамды жақынынан танығыңыз келсе, онда жұлдыздар ертең сол үшін келесті күн деп ескертеді. Мейлі ол сүйіктіңіз, не жұмыстасыңыз болсын. Барлы жан дүниеңізді ақтарып, қажет ақпаратты біліп алыңыз. Ол ашық қарым-қатынастың бастамасы болмақ. Тау ішкі. Тау ішкілер қанша тырысқанымен дау жанжалда айналып өте алмайды. Қарама қайшылық, реніш, түсініспеушілік барлығы жоқ жерден пайда болады. Осының бәріне бір ғана себеп бар. Ол сіз. Себебі сіз эмоцияларыңызды тежей алмайсыз. Лап етіп бірден оттай жанып кетесіз. Күніңізді босқа ұрысумен өткізгіңіз келмесе, онда болмашы нәрселерге шаршамаңыз. Су құйғыш. Жұлдыздар бүгінгі күні су құйғыштарға кең ауқымды міндеттер қоймауға кеңес береді. Ешкімге ештеңе де дәлелдеудің қажеті жоқ. Жұлдыздар одан да біраз демалуға кеңес береді. Егер де шаршасаңыз, отыра алмай бара жатсаңыз, онда үй шаруасын тындырыңыз. Не болмаса ауқымды жобаны бірнеше бөліктерге бөлумен айналысыңыз. Балықтар. Балықтар айналадағы адамдармен жанасқысы келмейді. Әдеттегіде бірден араласып кету қиынға соқпақ. Бүгін тым ашушан боласыз. Сонымен жақын жандарды ренжітіп алуыңыз мүмкін. Сондықтан жұлдыздар бүгін кез келген істі өз бетіңізбен орындауға кеңес береді. Сонда ғана ұрысты айналып өтесіз.
Бейбітшіліктің тірегіне айналған біздің еліміз, бейбітшіліктің нағыз ордасына айналып отыр десек, артық айтқанымыз емес. Бүгінгі күнде Қазақстанда Қазақстан Ассамблеясының маңызды рөл ойнап отырғаны белгілі, және де көптеген ұлттардың ұйтқысына айналған осылы орда жайында айтысақ деп отырмыз. А да, ты прав, Ернур, Ассамблея народов Казахстана более уже 20 лет. И на сегодняшний день оно хорошо функционирует, и разные этнокультурные объединения работают очень налаженно. Сегодня мы хотим остановиться про работу Ассамблеи народов Казахстана, какие этнокультурные объединения в целом есть, и что-то приготовили для вас, что будет для вас интересно. Не отходите далеко от экранов, будьте с нами. Если сказать, в Казахстане Ассамблея народа Казахстана создан 1 марта 1995 года по инициативе первого президента страны Нурсултана Абишевича Назарбаева. Этот институт гражданского общества является важным элементом политической системы Казахстана, скрепившим интересы всех этносов, обеспечивающим неукоснительное соблюдение прав и свобод граждан, независимо от их национальной принадлежности. В Ассамблее народов Казахстана в Западно-Казахстане Казахстанской области есть Татарско-культурно-просветительский центр. Он был создан 28 января в 1990 году. В настоящее время председателями является Меликеев Флюра Ириковна. Сегодня в Западно-Казахстанской области проживает 8506 татаров, из них 3654 в городе Уральск. Татарское общественное объединение активно участвует во всех городских, областных и республиканских мероприятиях. Благодаря энтузиазму, организаторским способностям представителей объединения выстроена система их деятельности, и на сегодняшний день работает оно прекрасно. Мы находимся в Доме Ассамблеи, Дом Дружбы. Поистине это Дом Дружбы, где этнокультурные объединения все здесь, в одном здании, в одном Доме Дружбы. Все проводим замечательные мероприятия и концерты. А вот сейчас мы находимся, именно сейчас, в нашем кабинете. Смотрите, как он хорошо украшен, какой красивый. Мы очень гордимся, что у нас есть такой Дом Дружбы, Дом Ассамблеи, где мы можем встречаться, проводить мероприятия, показывать, что мы умеем. Ана, сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп, жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен менем ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Қымбатты көрермен, 20 қыркүйек аналар күні екені бәрімізге де мәлім. Осы орайда бізді тамашалап отырған барша аналарды өткен мейраммен шын жүректен құттықтайтын боламыз. Ананың хақында жайылған өлеңдердің көптігі соншалықты, өлеңдердің көп екені белгілі жалпы. Осы өлеңдердің ең ұлығы Жұбан Молдағалиевтің «Абзал ана» өлеңі екені белгілі. Олай болатын болса, бізді тамашалап отырған қымбатты көрермендер аналардың құрметіне Харифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның керемет бейне үзігін ұсынатын боламыз. Назарыңыз экранда болсын. Аналар мейірім нұрын шашып, отбасыңызға жарық жылу сыйлап, аман сау жүре беріңіздер деген тілек айтамыз. Мама, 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 мама
прожитым дням не бросишься вслед, не повернешь и вспять. Смотрит в окно мне взрослый рассвет, но говорю опять: какие же исторические факты и что происходили на страницах истории, вы можете узнать в нашей следующей рубрике «Великие люди и события». Тарих толқында көптеген аңыз адамдардың бар екені белгілі, солардың алдыңғы қатарынан орын тебетін біздің көп тұлғаларымыздың бірі бүгін кім болар екен деген сауал мазалап отырса, біздің келесі айдарымызда тарихтың толқынындағы ұлы тұлға жайындағы ақпарды біле отырғаныңыз абзал. Будьте с нами, не отходите далеко от экранов. Владимир Ильич Ленин родился в 1870 году 10 апреля в Симбирске в Российской империи. Крупный государственный деятель, политик, российский революционер, основатель и сам организатор Октябрьской революции в 1917 года. Создатель Российской социально-демократической рабочей партии, главный организатор и руководитель Октябрьской революции в 1917 года в России, первый председатель Совета народных комиссаров РСФСР, создатель первого в мировой истории социалистического государства. Марксист, публицист, основоположник марксизма-ленинизма, идеолог и создатель Третьего интернационала, основатель Союза Советских Социалистических Республик, первый председатель СНК СССР. Сфера основных политико-публицистических работ – материалистическая философия, теория марксизма, критика капитализма и империализма, теория и практика осуществления социалистической революции, построение социализма и коммунизма, политэкономия социализма. Мнения и оценки исторической роли Владимира Ульянова отличаются крайней полярностью. Вне зависимости от положительной или отрицательной оценки деятельности Ленина, даже многие некоммунистические исследователи
исследователи, считает его наиболее значительным революционным государственным деятелем мировой истории. После того, как страна по имени СССР перестала существовать, несколько раз поднимался вопрос о его захоронении, но Госдума так и не смогла прийти к общему решению, и начиная с 2000 года этот вопрос больше не поднимался. Тогда президентом России стал Владимир Путин, который и поставил все точки над этой дискуссией. Бізді тамашылап отырған қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз сөз жалғасын табады. Бүгін біздің қонақжай студиямызда ерекше мейман. Олай дейтін себебіміз, қазақ тілінің қадір-қасиетін көпшілікке ұғындырып жүрген ару, сонымен қатар Алматы қаласында өткен Абайдың республикалық деңгейдегі байқауында жүлделі орынға ие болған Сучкова Валерия Николаевна студиямызда қонақта. Валерия, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз, рахмет. Таңғы көңілгейіңіз қалай, қалай жеттіңіз? Өте жақсы, керемет. Керемет, олай болатын болса, сізге дайындаған әдемі сұрақтарымыз бар. Сол сұрақтарға керемет жауаптар алып, бізді көріп отырған көрерменге жақсы ақпар сыйлаймыз деген ойдамыз. Олай болатын болса, біз бастаймыз. Валерия, доброе утро, как вы к нам добрались? Рахмет, барлығы жақсы, көңілгейің керемет. Замечательно. Валерия, мы знаем, что вы филолог, и просим от вас познакомить вас в весьма необычной форме. Может, вы сочиняете стихи, может, вы как-то увлекаетесь поэзией. Просим вас. Кішкентай өлеңім бар еді, өзім жайлы айта кетсем. Қойған аты Валерия әкемнің, қазақ тілін сусындаған еркемін. Болашақта маман болып шығатын, бұқымода білім алып келемін. Қазақ деген дархан халық білерім, барша елге бейбіт өмір тілерім. Валерия атты орыс қызы болсам да, қазақ тілін дәріп төмен жүремін. Әрбір істе сыбанатын білегім, Николайдай әкеменің тірегім. Ұлтымдағы орыс болып тұрса да, қазағым деп әсте соғар жүрегім. Анам Майра ақпейілден жаралған, тәрбиесі берген бойыма таралған. Оралымның тасқаладай ауданы, мерейден мін ғажап ауыл саналған. Өзге тілдің бәрін білгін демейме, тегеуріні мұқты тілді асылға тенедім. Қазақ тілін барша халық тәріп деп, көркемдігін жоғалтпасына сенемін. Керемет. Замечательно. Өте керемет. Осындай керемет арудың, қазақ тілін дәріптеп отырған аруды студиямызға көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы, сенің осы қазақ тілін оқытқан ұстазың жайында айтып өтсең. Басында мен ауылымда орыс мектеп болмағандықтан ата-анам қазақ мектебіне беруді жөн шешеді. Енді қазақ ортасында дүниеге келіп, қазақ достарыммен тіл табыс кеткеннен кейін, ең алғаш ұстазым Фатима Римовна дейтін кісі, мен әртүрлі шығармашылық жақтан жарыстарға қатыстырып, мен осындай қазақ тіл деңгейімді жоғарылатты. Одан кейін жоғары 9-10 сыныптарда, жоғары сыныптарда Минерал Азарына дейтін кісі, одан кейін аудандық, республикалық жарыстарға қатыстырды. Мысалы, мен қазақстандықпын дейтін істерден жүлделі орындар алған болатынмын. Керемет. Замечательно, Валерия. Расскажите теперь про вашу специальность. Как вам сейчас удается в целом учеба? Потому что мы знаем, филология – это очень как бы трудное русло, трудный факультет в целом. Расскажите про ваших учителей также, которые обучают вас сейчас уже в ЗКУ. Жалпы, ешкім осы мамандыққа бар деп мен итермелеген жоқ. Ата-анам өзін шеш, қандай мамандық алсаң да деп. Енді өзіме, жүрегіме жақын осы қазақ тілі мен қазақ әдебиет пәнінің мұғалімі болатын еді. Өз қалауым бойынша осы бұқымды таңдадым. Ішіндегі аға оқытушылар барлығы керемет түсіндіреді. Деңгейлері жоғары болғандықтан мен осы универге түстім. Енді оқу әрине оңай емес, бірақ та қалай айтсам болады, тырыссаң барлық қолынан келуге болады ғой. Енді оқытушыларым сөзім жоқ, барлығы жақсы қолдау көрсетеді, алға қарай итермелейді. Может, вы выделите кого-нибудь из своих преподавателей, которые вас обучают на данный момент? Енді республика деңгейде мені жарысқа итермелеген, жарыстың орын алып берген жетекшім болған, жалпы айтсам, ол Ахатова Нұрсәуле Кәкімжанқызы. Өз кураторым Зинула, Мүтеев Зинула жақсылығылы, әрдай мені қолдап, осылайынан жарыстарға қатыстырады.
жалпы қазіргі таңда елімізде көптеген тілдің құндылығын көтеруге байланысты көптеген шаралардың өтетіні белгілі. Жалпы осы уақытқа дейін, осы сәтке дейін қанша байқауға қатыстың? Енді соның ішіндегі өзіңнің ең бір орын алатын осы бір көңіліңде қалған шоқтығы биік бір байқауды айтып өтсең. Да, осы алғаш рет республика деңгейде өткен Алматы қаласындағы Қазақ ұлттық қыздар университетіндегі Абайдың 175 жылдығына орай жарыс болған. Онлайн түрде өтті, барлығы жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Одан кейін кішкентай универдегі кішкентай шаралар, соларда мен жарыс алған орын алған болатынмын. Және де әртүрлі шығармашылық жақтан. Эссе, мақала сияқты. Замечательно. Валерия, какие вы в целом любите книги читать? Может, у вас есть какие-то предпочтения, которые будут интересны также нашим телезрителям? Енді біздің ұлы кемеңгер ақынымыз Абай Құнанбайұлы Абай жолын оқып жүргенмін. Әлі де аяқтаған жоқпын, бірақ аяқтауға тырысамын. Өткені өте қызықты. Ата бабаларымыз қалай өмір сүргені, бұрындағы жағдайлар бәрі ішінде керемет айтылған. Бұйырса, соны бітіріп оқып шығамын. Керемет. Жалпы өзіңіздің ұлтыңыз орыс. Жалпы қазақ тілін жетік меңгергенсіз. Тағы да басқа қандай тілдерді білесіз және де болашақта тағы да қандай тілдерді үйренгіңіз келеді? Осы универде тағы да түркі тілі үйретіледі. Әрине, маған өте қызық. Мен өзім түрк тіліндегі киноларды қарауға ұнатамын. Және де осы екінші курстан бастап оқып жатырық. Болашақта сол түрк тілін меңгеріп шығамын деп ойлаймын. Валерия, расскажите, пожалуйста, про ваши любимые писатели, которые до сих пор вам дарят тепло и вообще все целое, прекрасное. Енді алғаш ең жүрегіме жақын ол енді ұлы кемеңгер біздің Абай Құнанбайұлы, одан кейін Мұхтар Әуезов, өткені олардың шығармашылықтары өте маған ұнайды, және де әрдайым соларды оқып тұруға тырысамын. Келесі сұрақ, сіздің осы саладан басқа да тағы да қандай қызығушылықтарыңыз бар? Басқа да қызығушылықтарыңыз жайында айтып өтсеңіз. Енді қызығушылықтарым сертификационный ногтевой мастер деуге болады. Және де би саласына жақынмын. Сол хоббиім деп айтуға болады. Керемет. Жалпы осы тілді меңгеру барысында сізге қиынға соққан басқа да бір қиын сәттер болады ғой, мысалы, әрбір істің бір қиындығы болатыны сөзсіз. Жалпы қазақ тілін меңгерудегі сізге ең қиынға соққан дүние не болды? Енді қиын болды деп айта алмаймын. Енді ана сүтімен бойыма дарығасын, қазақ ортасында өскесін, қара домалақ балдарымен өте қатты қиын болмады. Жылда меңгеріп кеттім, бірақ үйде әкеммен орысша сөйлеп, мектепке барғанда қазақша сөйлегеннен кейін кейбір сөздерді тұтығып қалатын болатын еді. Бірақ бәрі жақсы, бәрі өтті. Керемет. Валерия, не мешает ли вам в целом языковой барьер в жизни? Как вы выходите из таких ситуаций, вот, допустим, когда влияет именно барьер языковой? Енді жоқ, кешірім сұрап, сөзімді дұрыстап, ары қарай ойымды жинақтап, барлығын дұрыстап өзгертуге тырысамын. Все-таки, Ернур, когда воспитываешься в семье, ну, в разнонациональной семье, все равно у каждого человека возникают небольшие проблемы и трудности в том плане, что языковой барьер дает о себе знать, верно? Сонымен қатар, келесі сұрақ, мысалы, сіз көптеген байқауларға қатысасыз. Осы байқауларға қатысқан сәтте адамның бір ішкі тебіренісінде бір қобалжу болатыны сөзсіз. Осы қобалжулар сізде қалай болады және де оны қалай жеңесіз? Әрине, қобалжу әрбір жарыста болады. Енді өзімді сабырлыққа шақырып, барлығын ой елегіне өткізіп, жинақталып, мысалы, дайындаған жетекшілерім әрдайым маған ертерек звандап, қобалжыма, сенен барлығы қолынан келеді деп әрдайым демеу беріп тұрады. Сонысына рахмет. Сол айналадағы ата-анамның қолдауларынан мен барлығын жақсы алып шығамын. Рахмет үлкен оларға. Сонымен қатар, әр байқауға қатысқан сайын бір туынды дайындау керек екені сөзсіз. Жалпы осы туындыларды дайындау барысында сізге көмекші ретінде кімді айта аласыз? Мысалы, әдеби туындының таңдауы барысында көптеген адамдардың талғамы бөлекше болып жатады. Ал сізге осы тұрғыда көмек ететін адам жайында айтып өтсеңіз?
Енді алғаш жарысқа қатысқанда республикалық Ахатова Нұрсәуле Кәкімжан қызының ойын сұрастырып, одан кейін Салауатов Бағдаулет Дарханұлы көмектесетін еді. Өткені оның дәрежесі, көп дәреже жинап алды, көп жарыстарды көрді. Осы кісілерден мен көмек сұраймын ойларын. Баш айтқанда, сол ұстаздармен керемет тәжірибе алмасу осы сәтте пайдаланды. Замечательно, Валерия. Мы видим с Ернур, что у вас прекрасные языковые данные. Вы прекрасно владеете и казахским, и русским языками. Теперь от лица нас, от лица наших телезрителей просим от вас небольшой, можно сказать, гостевой подарок от вас в виде стихов либо других произведений, которые вы озвучите от чистого сердца. Енді жақсы көретін ақын Абай Құнанбайұлының сегіз аяқ өлеңін ұсынайын. Алыстан термеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, хиуадан шауып, қисынын тауып, тағына жетіп қайырған. Толғауы тоқсан қызыл тіл, сөйлеймін десен өзін біл. Өткірдің жүзі, иненің безі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра ала алмас. Қиналма бекер, тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ойға олақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, көңілсіз керден наданның. Керемет. Керемет қонаққа деп болды, және де осы тарапта Абайдың 175 жылдан бері ерекше сый болған секілді. Валерия, саған үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді біздің студиямызға келген әрбір мейман бізді тамашалап отырған көрерменге өзінің таңғы тілегін жолдайтын болады. Сенің таңғы тілегіңе кезек берсек. Енді баршаңызға бейбіт өмір тілеймін. Ең алдымен денсаулықтарыңыз мықты болсын, қазіргі індеттен аман-есен шығайық, ешқашан мойымай, тек қана алға жетелей берейік. Прекрасное пожелание, Валерия. Благодарим вас еще раз, что уделили ваше драгоценное время и пожаловали к нам в студию. С вами было очень интересно беседовать. Сізге де көп рахмет, шақырғандарыңызға. Валерия, студиямызға келіп, алтын уақытыңды бөлгенің үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жақсы жаңалықтармен студиямызда тағы да қонақ болады деген ойдамыз. Көптеген байқауларда жүлделі орындарға ие бола бер. Сонымен қатар тілдің тұғырын биікке көтерер арда рулардың алтынға қатарында бол деген тілекпен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт мөлшері өз мәресіне жетті. Аптаның дүйсенбі жұма күндері сағат 8:00-де Арайлы таң ақпараттық сазды бағдарламасы қосулы болсын. Күндеріңіз сәтті өтсін, күндеріңіз жаңа бастамаларға толы болсын. Қымбатты көрермен, жақыныңызға жанашыр бола жүріңіз. Уважаемые наши телезрители, вот и подошла к концу наша программа «Арайлы таң». Желаем вам удачного дня, продуктивного и плодотворной недели. Будьте с нами. Всего вам доброго. Күндеріңіз сәтті өтсін.